Қайырлы күн, студенттер. Мен биохимия кафедрасының доценті Киргизбаева Арай Асканбаевна. Бүгінгі біздің тақырыбымыз көмірсулар алмасуы. Көмірсулар алмасуы 4 сатыдан тұрады. Бірінші сатысы ол көмірсулардың қорытылуы, екінші сатысы сіңірілуі, үшінші сатысы аралық алмасу және төртінші сатысы көмірсулар алмасуының соңғы өнімдерінің ағзадан бөлініп шығарылуы. Тағам көмірсуларын қарастырсақ, онда ең негізгі тағам көмірсуы болып табылады крахмал. Ол біздің тағам көмірсуларының 80% алады. Крахмал ол полисахарид, ол жаңағы күріш, картоп және дән дақыл, бидай тағамдарында табылады. Негізгі ол табылады өсімдік тектес тағамдарда. Гликоген. Келесі полисахарид ол гликоген. Гликоген көбінесе жануар тектес тағамдардан табылады. Ол да полисахарид бауырдан және еттен түседі біздің ағзаға. Целлюлоза. Келесі полисахарид целлюлоза. Целлюлоза біздің ағзада қорытылмайды, бірақ целлюлоза біздің шектеріміздің түктерін тазалап, нәжісті қалыптастырады және ішектің перистальтикасын күшейтеді. Сонымен қатар лактоза түседі ол сүт тағамдарынан. Лактоза ол дисахарид, ол тұрады глюкоза және галактозадан. Келесі дисахарид ол сахароза, ол кәдімгі үстелдегі бізде күнде пайдаланатын қантымыз. Ол дисахарид глюкоза және фруктозадан тұрады. Жаңағы қант қызылшасынан және қант трастегінен алынады. Сонымен қатар біздің ағзаға глюкоза және фруктоза бос күйінде де түсе алады. Түседі жеміс жидектен және балдан. Сонымен көмірсулардың қорытылуы ауыз қуысында басталады. Сілекейде өйткені альфа-амилаза ферменті бар. Және альфа-амилазамен қатар бізде өте аз мөлшерде мальтаза бар. Бірақ ауыз қуысында көмірсулардың қорытылуы толық жүрмейді, өйткені жаңағы аз уақыт болғандықтан көмірсулар ауызда. Содан кейін көмірсулар түседі асқазанға. Асқазанда көмірсулардың қорытылуы тоқтатылады, мүлдем жүрмейді деп айтуға болады. Өйткені асқазан сөлінде гликозидазалар жоқ. Гликозидазалар олар жаңағы көмірсулардың қорытылуға қатысатын ферменттер. Бірақ жаңағы сілекеймен түскен альфа-амилаза өзінің жұмысын ақырындап атқарып жатады. Содан кейін әбден жаңағы тағамға асқазан сөлі сіңілген кезде альфа-амилазаның активтілігі тоқтатылады, уақытша тоқтатылады, инактивацияға түседі. Негізгі көмірсулардың қорытылуы жүреді ас ішектің қуысында. Ас ішектің қуысында ұйқы безінен альфа-амилаза түседі. Альфа-амилаза крахмалмен гликогенді мальтозаға дейін қорытады. Содан кейін жаңағы ішектің сөлінде бізде мальтаза, лактаза және сахараза деген ферменттер бар. Олар лактозаны және лактоза, сахарозаларды моносахаридтерге дейін ыдыратады. Сонда қорытылу процесі аяқталған кезде бізде ішек қуысында галактоза, глюкоза, пентоза және фруктоза деген моносахаридтердің қоспасы бар. Енді келесі бізде жаңағы моносахаридтер сіңірілу керек. Оларды сіңіретін бірнеше система бар. Галактоза және глюкоза, олар екінші активтік транспорт АТФ энергиясын пайдалана тура сіңіріледі, сондықтан олар тезірек сіңіріледі. Фруктоза ол жеңілдетілген диффузия арқылы сіңіріледі. Ол GLUT5 деген белок бар, соның көмегімен сіңіріледі. Сондықтан ол жеңілдетілген диффузия жай диффузияға қарағанда тезірек жүреді.
пентозалар, пентозалар олар жай диффузия, пассивті диффузияны пайдаланады, сондықтан олар өте жай баяу сіңірледі. Енді қақпавенада, қақпавенаға бізге кілең жаңағы моносахаридтер бос күйінде түседі. Галактоза, глюкоза, пентоза және фруктоза. Қақпавенадан бауырдың паренхиматозды жасушалармен жаңағы біз атап кеткен моносахаридтер сіңірледі бауырдың ішкі жағында. Енді бауырда жаңағы барлық моносахаридтер айналады глюкозаға. Және үлкен қан айналым шеңберіне түседі тек қана глюкоза и тек қана бір мөлшерде. 3-4, 6-1 миллимоль литрге. Ол қандағы глюкозаны қалыпты мөлшер деп аталады. Және осы қандағы бірде бір моносахарид ол глюкоза. Қандағы глюкозаның мөлшерін қалыпты жағдайда сақтап тұратын ол бауырдың глюкостатикалық қызметі. Бауыр өзінің глюкостатикалық қызметін 3 процесс арқылы жүзеге асырады. Ол гликогеногенез, гликогенолиз и глюконеогенез. Егер қандағы глюкозаның мөлшері 6-1 миллимоль литрден жоғарылап кетсе, онда ол күй гипергликемия деп аталады. Егер қандағы глюкозаның мөлшері 3-4 миллимоль литрден төмендесе, онда бұл жағдай гипогликемия жағдайы. Зәрде қалыпты жағдайда глюкоза болмайды. Егер зәрде глюкоза пайда болса, ол тек қана патологиялық жағдай, ол глюкоз урия деп аталады. Егер қандағы глюкозаның мөлшері 8 миллимоль литрден асса, онда глюкоза барып зәрге түседі. Сондықтан 8,8 миллимоль литрге ол бүйрек шегі немесе бүйрек табалдырығы деп аталады. Енді гликогеногенез дегеніміз ол бауырда және қан қабылшы кетінде гликогеннің түзілуі. Гликоген цитоплазмада жаңағы капсула түрінде болады. Сондықтан ол жасушаның осмостық қысымына әсер ете алмайды. Ал бос глюкоза ол өте тез гидраттанады. Сондықтан ол өзіне жаңағы суды тез тартып алады да жасушаның осмостық қысымын өзгертеді. Енді гликогенолиз. Гликогенолиз дегеніміз ол жаңағы бауырдағы гликогеннің ыдырауы. Ол екі жолмен жүреді. Фосфоролиз және гидролиз. Фосфоролиз ол фосфорилаза ферментінің әсерінен жүреді. Ал гидролиз ол гамма-амилаза ферментімен жаңағы тек қана көбінесе, айтамыз көбінесе деп бауырда жүретін процесс. Ол жаңағы гликогенді бірден бос глюкозаға айналдырып, қандағы глюкозаның мөлшерін толтырып отырады. Глюконеогенез ол жаңағы амин қышқылдардан, глицериннен, сүт қышқылынан және пируваттан глюкозаның түзілуі. Глюконеогенез бауырда, бүйректің қыртысты қабатында өте қарқынды жүреді. Глюконеогенездің реакциялары гликолиздің кері жүретін реакцияларына гликолиздің кері жүретін реакцияларына сәйкес келеді. Өйткені гликолиздің көп реакциялары қайтымды болып табылады. Тек қана 3 реакция гликолизде қайтымсыз. Ол фосфофруктокиназды, гексокиназды және пируваткиназды. Сол 3 сатыда глюконеогенезде басқа ферменттер пайдаланылады. Сонымен егер қандағы глюкозаның мөлшері 6-1 миллимоль литрден жоғарласа, онда бауырда гликогеногенез процесі қарқын жүреді. Егер қандағы глюкозаның мөлшері 3-4 миллимоль литрден төмендесе, онда бауырда глюконеогенез және гликогенолиз процестері қарқында жүреді. Сөйтіп бауыр қандағы глюкозаның мөлшерін реттеп отырады. Енді глюкозаның тотығу жолдары. Глюкоза 65% тотығады. Тотығады екі жолмен: гликолитикалық жол және пентоза фосфатты цикл арқылы. Гликолитикалық жол жүреді екі жағдайда: анаэробты және аэробты жағдайда.
Анаэробты жағдайда бір молекула глюкозадан 2 лактат түзіледі және 2 АТФ түзіледі. Ол 2 лактат жаңағы бұлшық еттің қарқынды жұмысы кезінде қайтадан жаңағы қан арқылы бауырға түсіп, қайтадан глюкозаға айналып, энергетикалық субстрат ретінде пайдаланылады. Ол процесс глюконеогенез, ал айналым кури циклы деп аталады. Цитоплазмада түзілген надашеклер, 2 надашекі анаэробты жағдайда пируваттан 2 лактат түзілуіне пайдаланылады. Енді біз аэробты жағдайды қарастырсақ, аэробты жағдайда бір молекула глюкоза толық тотығып, 36-38 АТФ түзіледі, және 6 көмір қышқыл газы, және 6 су бөлінеді. Бұл процесс барлық митохондриалды жасушаларда жүреді. Қайтымды процесс. Енді жаңағы цитоплазмалық надашекілер анаэробты жағдайда сүт қышқылының түзілуіне пайдаланса, аэробты жағдайда сол 2 цитоплазмалық надашекілер шөрнек механизмдерін пайдалана тұра тасымалданады және тотығады. 2 шөрнек механизмі бар. Глицерофосфатты шөрнек механизмі және малатты шөрнек механизмі. Глицерофосфатты шөрнек механизмі 2 цитоплазмалық надашекілерді цитоплазмадан алып, жаңағы мембранадан өткізіп, митохондриян ішкі жағына тасымалдап, 2 надашекіні тотықтырады. Сөгезде нәтижесінде 4 АТФ пайда болады. Ал малатты шөрнек механизм кезінде 2 цитоплазмалық надашекілер цитоплазмадан митохондриян ішкі жағына тасымалданып тотығады, сол кезде 6 АТФ түзіледі. Енді пентозофосфатты цикл. Пентозофосфатты цикл тек қана анаэробты жағдайда, тек қана цитоплазмада және қайтымсыз процесс болып табылады. Глюкоза пентозофосфатты цикл арқылы тотыққан кезде 12 NADFH2 түзіледі. 12 NADFH2 ол энергетикалық субстрат болып табыла алмайды. Өйткені NADFH2-лер биологиялық тотығыда тотықпайды. NADFH2-лер бірақ жаңағы кейбір синтездерге, мысалы үшін май қышқылдарының синтезі, амин қышқылдарының синтезі, сосын холестеролдың синтезі, стероидтардың синтезіне сутек көзі болып табылады, микросомалды тотуға қатысады және біздің ағзада жүретін залалсыздану реакцияларына сутектің көзі болып табылады. Пентозофосфаттар олар нуклеин қышқылдарының синтезіне және кейбір коферменттердің синтезіне жұмсалады. Енді көмірсулар алмасуының соңғы өнімдері ол су боп табылады және көмір қышқылы газы боп табылады. Су термен, бүйрек арқылы зәрмен, ішекпен бөлінеді. Көмір қышқыл газы ол біздің көбінесе деммен бөлініп, сыртқа шығарылып отырады. Назар салып тыңдағандарыңызға рахмет. Осымен біздің дәріс аяқталды.